Қазақстан темір жолы компаниясында стратегиялық жоба тәлімгерлік институты іске қосылды. Бұл жоба тәжірибесі білікті мамандар мен дамуға ұмтылған жас қызметкерлерді біріктіреді. Жобаның мақсаты білім мен корпоративтік құндылықтарды жеткізу, қауіпсіздік мәдениетін нығайту және мықты кадрлық әлеует қалыптастыру. Тәлімгерлік жүйесі төрт деңгейден тұрады: желілік, өңірлік, салалық және корпоративтік. Бұл компания дамуының бірыңғай платформасы. 5 жылдан астам тәжірибең бар кәсіби мамансың ба? Өз біліміңмен бөлісіп, жас мамандарға шабыт бергің келе ме? Тәлімгер бол, біліміңмен бөліс, жастардың кәсіби дамуына қолдау көрсет. Тағылымдардан өтуші, саған бейімделуді жылдамдатуға, тәжірибелі мамандардың қолдауымен бағалы дағдыларды меңгеруге мүмкіндік бар. Тәлімгерлік еңбегі бағаланып, алғыс хаттар мен грамоталармен марапатталады. Қазақстан темір жолының үздік тәлімгері байқауына қатысып, компанияның кадрлық резервіне енеді. Тәлімгерлік – бұл алға ұмтылу. Қазақстан темір жолының болашағының бір бөлшегі бол.